Алтын жүректі анам, күндіз түні мені аулап жүресің. Асыл ана, жарқын күнім жүрегім. Уақыт өтті, үлкейдім мен, қарашы. Кеше ғана сәби болдым, білемін. Күлімдеген анашымсың қымбатты. Күнім деген анашымсың тым тәтті. Ақ мамықтай көңілі бар анашым. Дүниедегі ең сұлу жан сымбатты. Анашыма мың алғыс шын жүректен, дұрыс жолды бағыт беріп көрсеткен. Жан анама мың алғыс шын жүректен, мейіріммен көкірегіме нұр сепкен. Жоқ затты да бар ететін анашым, аз затты да мол ететін анашым. Үмітіңді маған артқан ақтаймын, қарлығаштай қамқор маған анашым. Көз ілмеген түні бойы аналардың бүгін күні, тәрбиелеп сабақ берген ұстаздардың бүгін күні, шуақ төгіп мәпелеген әжелердің бүгін күні, айдай сұлу ару атты әйелдердің бүгін күні. Гүлдей көркем қыздарымыз құрметпенен сыйлық күтсін. 8 наурыз деген мерекеміз құтты болсын. Баға жетпес білім де, ұлағат пен тәрбие, бәрі де сол жетекшім келетін ылғи көмекке, шәкірттерін уайымдап, күні түні бізді ойлар. Қамың үшін мың алғыс, асыл біздің Месіңкар. Қанша кеңес бердіңіз, досымыз да болдыңыз, көмек үшін береді бізге сіздің қолыңыз. Мерекемен құттықтаймыз, рахмет айтып сізге біз, әдемі болып әрқашан ашық болсын жолыңыз. Асығып күткен келді көктем, шуағын төгіп күн көктен, құттықтаймын аруларды мерекемен келіп жеткен. Аяулы әжелер мен аналарды, гүлдей құлпырған даналарды, аса құрметті ұстаздарды құттықтаймыз тілеп біз жақсы барды. Үйіп қойсаң да дүниенің бар тәттісін, өтей алмасың анамыздың ақ сүтін. Бүгін де мен бой жеттім, сауат аштым. Осының бәрі, ана, білем, сенің қадірін. Түн ұйқысын төрт бөліп аймалаған, әлемнің бар асылын аямаған. Сенсің әлемнің 8 кереметі, қашанда бола білген маған қорған. Бүгінгі қуанышың құтты болсын, жүрегің жақсылық пен нұрға толсын. Жылы жүзің шаттыққа бізді бөлеп, денің сау боп, өмір жасың ұзақ болсын.